Қайырлы күн. Сіздермен бірге мен Кәрімберді Нарбек Әсімұлы. Бүгін біз сіздермен бірге орталық және шеткі жүйке жүйесінің анатомия физиология сабақтарының алғашқы сабағын бастайтын боламыз. Ең алғашқы сабақ бізде ең оңайы, яғни жұлын анатомиясынан басталады. Ең алдымен біз жұлын анатомиясына кіріспес бұрын жүйке жүйесіне тоқталып өтсек. Жүйке жүйесі бұлар орталық және перифериялық деп екі топқа бөлінеді. Орталық жүйке жүйесіне бізге ми мен жұлын жатады. Ал перифериялық жүйке жүйесіне бізге мидан шығатын 12 жұп бас ми нерві және де жұлыннан шығатын 31 жұп жұлын нерві, сонымен қоса вегетативті жүйке жүйесі жатады. Шеткі жүйке жүйесіне сомалық, яғни біздің миымызбен басқарылатын жүйке жатады, яғни 12 жұп бас ми нервтен шыққан. Кейбірі біздің еркімізбен басқарылады, ал кейбірі олар вегетативтегі жатады. Яғни вегетативті дегеніміз бұл біздің еркімізге бағынбайтын организмімізде болу керек процесстер. Яғни бізде сөйлеген кезде сөйлеміздің бөлінуі, не болмаса тамақ жеген кезде сөздің бөлінуі, жүректің соғысы, ағза ішек жолдары арқылы астың қорытылуы деген секілді көптеген функцияларды атқарады. Бұл вегетативті жүйке жүйесі, яғни біз оны миымызбен басқара алмаймыз. Ал сомалық жүйке жүйесі дегеніміз ол біздің миымызбен басқарылатын процесстер, яғни қолымызды бүгуіміз, жазуымыз, жүруіміз деген секілді. Одан кейінгісі вегетативті жүйке жүйесінің өзі екіге бөлінеді. Олар парасимпатикалық және симпатикалық жүйке жүйесі. Яғни олар жоғарыда атап өткендей ішкі ағзаларды нервтендіреді, олардың қызметін бақылайды. Енді жүйке жүйесінде кез келген ағза секілді олардың құрылымдық өлшем бірлігі бар. Мысалы, жүректе кардиомиоциттер, сүйектерде остеоциттер деген секілді бұл жүйке жүйесінің негізгі құрылымдық өлшем бірлігі. Олар нейрондар, не болмаса нейроциттер деп аталады. Енді осы жерде есте сақтайтын зат, біз жұлын анатомиясында және де ми анатомиясында, яғни мидың бөліктері бар бізде: сопақша ми, ортаңғы ми, көпір, мишық, аралық ми, үлкен ми сыңарлары деген секілді. Сол кездерде біз олардың ағзаты және сұр заты неден тұрады деген кезде жауап беруіміз қажет. Яғни бізде нейрон, бірінші нейронның құрылысын тоқталайық. Бірінші бізде нейрон, ол нейронның денесі және де нейрон өсінділерінен құралады. Нейронда екі түрлі өсінді бар: біреуі ұзын, біреуі қысқа. Қысқа өсіндісін біз дендрит деп атаймыз, ал ұзын өсіндісін аксон деп атаймыз. Жалпы негізі дендриттер, яғни қысқа өсінділері импульсті нейронның денесіне қарай алып келеді. Ал аксон, ол ұзын өсіндісі импульсті нейронның денесінен басқа бір нейронға қарай әкетеді, яғни ол аксон әкетеді, дендрит алып келеді. Енді жеңілдегі ағзат және сұр затқа тоқталатын болсақ, сұр зат дегеніміз субстанция гризея, бұл нейронның денесі. Яғни көптеген нейрондар бір жерге жиналады, соны біз сұр зат деп атаймыз. Нейронның денелері жиналады. Ал ағзат дегеніміз нейронның өсінділері. Олар аксон болсын, дендрит болсын, олар көп болып шоғырланған кезде бізде субстанция альфа, яғни ағзатты құрайтын болады. Енді бізде нейрон импульсті қайдан алады? Нейрон импульсті рецепторларын алады. Яғни біздің терімізде, бетімізде, шырышты қабаттарда, ішкі ағзаларымыздың бәрінде көптеген рецепторлар бар. Осы рецепторлар арқылы импульсті алып бір-біріне береді. Яғни және де екі нейронның бір-бірімен байланысуы, яғни мына аксонның басқа бір нейронның аксонымен болмаса дендритімен байланысуы бізде ол жерде контакт болады. Осы контактты біз синапс деп атайтын боламыз. Яғни екі нейронның не болмаса нейронның басқа бір бұлшықеттермен байланысуын біз синапс деп атайтын боламыз. Енді синапстың біз қазір екі түрін ажыратамыз. Бұлар аксоносоматикалық синапс, яғни егер нейрон денесіне қарай аксон барып, екінші бір нейронның денесіне барып байланысатын болса, біз аксоносоматикалық синапс деп атаймыз. Ал бірінші нейронның аксоны шығып, екінші нейрон дендритіне бекитін болса, оны біз аксонодендритикалық синапс деп атаймыз. Яғни егер нейронның аксоны барады, нейронның дендритімен байланысады, екінші бір нейронның дендритімен байланысады. Осыны біз аксонодендритикалық синапс деп атаймыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бізде бірінші нейрон, мынау бізде екінші нейрон. Және де мынау көрсетіп қойған, бұл бізде синапс, яғни екі нейронның бір-бірімен байланысуы. Олар аксоносоматикалық болады және аксонодендритикалық болады. Яғни оның дендритімен не болмаса денесіне байланысуына байланысты.
Келесі бізде нейронның қызметтеріне байланысты біз оларды үш топқа бөлеміз. Олар сезімтал нейрондар, аралық нейрондар және де моторлы нейрондар. Сезімтал нейрондар оларды афферентті нейрондар деп те атайды, яғни олар сыртқы ортадан не болмаса ішкі ағзалардан импульсті алады, оны сезеді, жұлынға келіп әкеледі, не болмаса ол жұлын арқылы миымызға қарай импульс барып, біз соны сезетін боламыз. Және де аралық нейрондар болады, олар келген импульсті, яғни сезімтал келген импульсті алады да моторлы нейрондарға қарай өткізіп береді. Оны біз аралық нейрондар деп атаймыз. Енді моторлы нейрондар келмей тұрып, сезімтал нейрондарға тоқталып өтейік. Біз жоғарыда атап өттік, біздің денемізде көптеген рецепторлар бар. Және де осылардың біз орналасуына байланысты оларды біз үлкен бір үш топқа бөліп қарастырамыз. Олар интеррецепторлар, экстрарецепторлар және проприорецепторлар деп аталады. Интеррецепторлар дегеніміз бұл ішкі ағзаларымызда орналасқан біздің ішектерімізде, бауырымызда, бүйректерімізде орналасқан, және де олар мысалы асқазанымызға ауырған кезде осы интеррецепторлар арқылы біз сезетін боламыз. Яғни ішкі ортаның химиялық және механикалық әсерлерін қабылдайды. Одан кейінгісі бізде экстрарецепторлар. Олар біздің терімізде орналасқан, тері және шырышты қабаттарда орналасқан рецепторлар. Олар жанасуды, температураны және де ауырсыну сезімдерін қабылдайды. Және де біздің денемізде жай терімізді былай сипап өтетін болсақ, онда бұл жанасу, және де біз қолымыздың не болмаса қандай да бір зат денемізге тиген кезде температурасын сеземіз. Бұның барлығы бізде экстрарецепторлар қабылдайтын болады. Одан кейінгісі бізде проприорецепторлар. Олар тірек қимыл жүйесінде орналасқан, яғни буындарда, байламдарда, бұлшықеттерде, шандырларда, сіңірлерде орналасқан. Бұны біз қай кезде білеміз? Бұл проприорецепторлардың жұмыс істеп тұрған. Яғни адам жүрген кезде аяғының астында не бар екенін біліп тұратын болса, яғни сезетін болса, көзі көрмей, көзімен қарамай оны сезетін болса, онда ол проприорецепторлар жақсы жұмыс істеп тұр дегенді білдіреді. Яғни аяқта емес, қолдарымызда кез келген буындарда орналасатын осы бізде проприорецепторлар. Келесі нейрон бізде бұл аралық нейрон. Аралық нейрон кітаптарда басқаша да аттары бар. Оларды бізде ассоциативті нейрон дейді, не болмаса орысша немелерде, источниктерде оларды вставочный нейрон дейді. Яғни бұлардың атаулары бір. Яғни аралық нейрон. Аралық нейронның қызметі ол импульсті сезімтал нейроннан қозғалтқыш нейронға береді, яғни өткізеді. Қозғалтқыш нейрон, оларды біз альфа мотонейрондар, не болмаса мотонейрондар, эффекторлы нейрондар деп те атауымызға болады. Яғни бұлар іске кіріскен кезде, яғни бұлар эффект береді. Яғни біз бұлшықетке барып бекіп импульсті бұлшықетке беретін болса, бұлшықет жиырылады, бізде шынтақ буынында бүгілу болады, мысалы бицепске беретін болса, трицепске беретін болса, ол жазылады деген секілді ағзаларға барып жұмысын іске асырады. Мысалы бездерге баратын болатын болса, онда ол без сөз бөледі деген секілді қандай да бір гормон бөледі не болмаса. Енді біз бұларды қызметін түсіну үшін рефлекторлы доғаға келетін болсақ, бұл рефлекторлы доғаны түсінбес бұрын біз ең алдымен жұлынның анатомиясына енді тоқталатын болсақ. Жұлын бізде медула спиналис деп аталады, ол жұлын омыртқа каналында орналасады, яғни каналис вертебралис. Егер омыртқаларды еске түсіретін болсақ, бізде омыртқаның ортасында форамен вертебраль, яғни омыртқа тесігі болатын, және де бүкіл омыртқалар бір-бірімен бірге былай тұрған кезде, яғни омыртқа жотасын құраған кезде бізде форамен вертебра бұл канал, яғни өзекке айналады. Осыны біз каналис вертебралис дейміз. Осы жерде енді бізде жұлын орналасады. Жұлынның бізде алдыңға бір саңылау және де 5 жүргесі болады. Енді осыларға біз тоқталатын болсақ, ең алдымен мынау біз жұлынның қандай да бір жерінде сегмент, яғни кесілген кесіндісі. Бұл жерге қарайтын болсақ, мына төменде орналасқан бізде жұлынның алды деп есептелінеді, ал жоғарыда орналасқан бұл жұлынның арты. Бұлайша алғанда адамды алған ішімен жатқызған, яғни кушеткаға, үстелге болмаса ішімен жатқызған, және де біз жұлынды былай қарап тұрмыз. Яғни науқас мынау астыңғы жағы бұл біздің денеміздің алдыңғы бөлігі, ал үстіңгі жағы бұл денеміздің артқы бөлігі, яғни жұлынның алдыңғы және артқы бөліктері. Енді алдыңғы жағында не орналасқан? Алдыңғы жағында бізде
алдыңғы ортаңғы саңылау фиссура медиана антериор орналасқан, және де бұның екі шетінде бізде алдыңғы латеральды жүлге орналасады. Сулькус латералис антериор не болмаса сулькус вентро латералис деп аталады. Одан кейін арт жағына қарайтын болсақ, бізде артқы ортаңғы жүлге сулькус медиана постериор, және де екі шетінде бізде артқы латеральды жүлге сулькус дорсо латералис не болмаса сулькус латералис тарсалис деп аталады. Кешірім сұрайын, латералис постериор деп аталады. Енді бізге қарап тұрған бұл мына кесіндіге қараған кезде біз ортасында N әрпіне ұқсайтын не N әрпіне ұқсайтын не болмаса көбелекке ұқсайтын бір сурет тұр. Бұл бізде жұлынның сұр заты, яғни жоғарыда атап өткендей бұл нейрондар бейнесінің жинақталуы, яғни көптеген нейрон денелер осы жерде орналасқан, бұл жұлынның сұр затын құрайды. Ал мына жанында тұрған түссіз, яғни ақ түсті жерлер бұл жұлынның ақ заты. Яғни бұл жерде нейронның аксондары бар, бұл жерде өткізгіштік жолдар орналасады. Біз өткізгіштік жолдарды бүкіл анатомиялық құрылымдар, яғни жұлыннан кейін сопақша ми, көпір, миішік, ортаңғы ми, аралық ми, үлкен ми сыңарлардың бәрін бітірген соң барып біз өткізгіштік жолдарға тоқталамыз. Яғни қай жол қайда барады, қайда барып қиылыс жасайды, соның бәрін тоқталатын боламыз. Яғни өткізгіш жолдарды оқуға әлі асықпаңыздар. Одан кейінгісі бізде осы сұр затта мына шығыңқы жерлер көрініп тұр. Бұл бізде жұлынның мүйіздері деп аталады. Жұлынның артқы, артқы, алдыңғы және де бүйір мүйіздері болады. Артқы мүйізі корно латералис, алдыңғы мүйізі корно, артқы мүйізі корно постериор, алдыңғы мүйізі корно антериор, және де бүйір мүйізі бұл бізде корно латералис деп аталады. Бүйір мүйізі бұл бізде вегетативті жүйке жүйесінің симпатикалық, яғни жоғарыда атап өткен симпатикалық жүйке жүйесі орналасқан болады. Бұл бүкіл жұлынның бөлігінде болмайды. Бұл тек төменгі мойын сегменттерінен бірінші, екінші бел омыртқа деңгейіне дейін орналасады. Яғни 6-шы, 7-ші, 8-ші мойын омыртқасы деңгейінен басталады жобамен, және де бірінші, екінші бел сегментіне дейін созылып жатады. Бұл вегетативті жүйке жүйесінің симпатикалық бөлігі болып табылады. Одан кейін қарап тұрсаңыздар, ең ортасында бізде өзек орналасқан, бұны біз орталық өзек деп атаймыз, каналис централис, және бұл арқылы бізде жұлын ми сұйықтығы не болмаса басқа айтқанда ликвор ағып жататын болады. Бұл біздің адам организміміздегі үшінші сұйықтықтың алмасуы, яғни бізде гематок, яғни қандыққан айналым, лимфа жүйесі бар, және де осы үшіншісі ликвор жүйесі, яғни организмдегі сұйықтықтың алмасуы, организмнің қоректенуі былайша айтқанда. Одан кейінгісі бізде сұр заттан кейін ақ затта бізде жіпшелер орналасады, не болмаса оны біз канатиктер деп атаймыз. Яғни екі алдыңғы мүйіздің ортасында бізде алдыңғы жіпше, яғни алдыңғы канатик орналасады. Артқы екі мүйіздің ортасында бізде артқы жіпше орналасады. Фуникулис постериор және фуникулис антериор, және де артқы мүйіз бен алдыңғы мүйіздің арасында бізде бүйір жіпше орналасады. Фуникулис латералис деп аталады. Енді біз жоғарыда атап өттік, мына жерде бізде дорсо латеральды жүлге орналасады, яғни артқы латераль жүлге. Бұл жұлынның артқы жіпшесін екіге бөледі. Голь және будаларына, яғни олардың голь будасы, жіңішке буда деп аталады, не болмаса, және де бурдақ будасы, не болмаса сына тәрізді буда деп аталады. Жіңішке буда бұл артқы ортаңғы жүлге мен артқы латеральды жүлгенің арасында орналасады. Ал бурдақ не болмаса сына тәрізді буда бұл бізде артқы мүйізбен артқы латеральды жүлгенің арасында орналасады. Одан кейінгісі бізде жұлыннан шыққан артқы түбіршек және де алдыңғы түбіршек шығады. Бұларды біз радикс антериор және радикс постериор деп атайтын боламыз. Алдыңғы мүйізде енді біз жұлынның қай жері қандай функция атқаратынына тоқталатын болсақ, ең алдымен алдыңғы мүйізде біз бұларды қозғалтқыш зона деп атаймыз, яғни бұл жерде қозғалтқыш нейрондар орналасады. Артқы мүйізде бізде бұл сезімтал
аймақ деп аталады. Бірақ бұл жерде сезімталды ең бірінші біз қай жермен сеземіз? Бұл мына жұлынның артқы түбіршегінде бізде жұлын ганглия орналасады, яғни ганглион постериор. Осы жерде бізде псевдоуниполярлы нейрон орналасады. Бұл сезімталдықтың алғашқы нейроны. Осы жерден бізде организм сезеді, яғни сезімтал нейрон орналасады. Бұл ары қарай жұлынның артқы мүйізі арқылы кіріп, аралық нейронға ұласып, аралық нейрон ары қарай моторлы нейронға ұласып, бізде қимыл қозғалыс пайда болады. Яғни біз қазір рефлекторлы доғаны айтқан кезде толығымен айтатын боламыз. Енді біз жұлынның негізгі анатомиялық құрылымдарымен танысып болған болсақ, енді біз жоғарыда тастап кеткен рефлекторлы доғаға қайтып келетін болсақ, рефлекторлы доға яғни бұл организмнің қандай да бір тітіркендіргішке жауабы болып саналады. Ең алдымен бізге рефлекторлы доғаны түсіну үшін, яғни жоғарыда атап өттік, біз қандай да бір импульсті сыртқы ортадан рецепторлар арқылы қабылдаймыз дедік. Мына жерде шеге болмаса қандай да бір үшкер зат біздің рецепторларымызға әсер етеді. Олар экстрарецепторлар не болмаса проприорецепторлар болуы мүмкін. Негізінен мына жағдайда экстрарецепторлар арқылы сезген, яғни бұл жерден алғашқы нейронның аксоны келе жатыр. Бұл аксон келеді де бізде жұлынның артқы бөлігінде, артқы түбіршікте орналасқан артқы ганглий, яғни ганглион постериорға келеді. Осы ганглион постериордың ішінде бізде алғашқы сезімтал нейрон орналасады. Алғашқы сезімтал нейрон кітаптарда негізінен артқы мүйізде деп айтылады, бірақ негізінен бұл алғашқы сезімтал нейрон бұл артқы ганглийде орналасады. Бұл жерде орналасқан нейронды біз псевдоуниполярлы нейрон деп атаймыз. Яғни жаңағыдай рецепторға әсер етті, ол импульс келді, ол псевдоуниполярның дендритіне келіп бекиді. Дендритіне келіп бекиген соң ол импульсті өзінде қандай да бір сенсорларды өткізеді. Ары қарай ол аксоны арқылы, екінші аксоны арқылы ол аралық нейронға қарай импульсті жібереді. Аралық нейрон ол импульсті алдыңғы мүйізде орналасқан мотонейрондар арқылы, альфа не болмаса гамма мотонейрондары арқылы ол импульсті бұлшықетке қарай бағыттайды. Бұлшықет соның әсерінен жиырылу пайда болады. Не болмаса, мысалы невропатологтарға көрінуге барған кездеріңізде, мысалы кейбіреулеріңіз барған болсаңыздар, өздерінің олар бір балғашықтары болады, тіз елдеріңіз ұрып көреді, сол кезде аяқтарыңыз сіздердің бүйтіп қимылдаған болу керек. Ол ненің әсерінен? Ең алдымен біз бармаған болсақ та есімізге түсірейік, жай ғана биология және остеология ғылымдары. Яғни бізде 4 басты бұлшықет бар. Біздің санымызда орналасқан 4 басты бұлшықет бар. Оның сіңірі тізесінің сүйегінің үсті арқылы өтіп, асықты жіліктің төбешігіне барып бекитін болады. Яғни туберситес тибияға барып, 4 басты бұлшықеттің сіңірі барып бекиді. Және де осы туберситес тибия мен пателла бар, тізес сүйегінің ортасында бір кішкене ғана кеңістік бар. Өздерінің тізелеріңізді ұстап көрсеңіздер болады. Сол жерден балғашықпен ақырын соққы жасаған кезде бізде импульс бел сегменттеріне қарай келеді. Осы псевдоуниполярлы жерден сезімтал нейрон қабылдайды, оны аралық нейрон арқылы синтездерден өткізеді. Сөйтеді оларды алдыңғы мүйізде орналасқан альфа мотонейрондар арқылы 4 басты бұлшықетке сигнал жібереді. Яғни сен жиырылу керексің дейді. Сол кезде бізде 4 басты бұлшықет жиырылған кезде біздің тіземізде осындай бір қимыл қозғалыстар көрінеді. Не болмаса бізде трицепстің рефлексы бар. Не болмаса бізде бицепсте орналасқан, бицепс сіңірден ұрған кезде қолының бүгілуі, трицепс сіңірден ұрған кезде біздің шынтақ буынның аздап жазылуы қалыпты жағдайда көріну керек. Осы бізде рефлекторлы доға деп аталады. Негізінен бұл ең қарапайым түрі, яғни біз жұлынның өзінің автоматты түрде жауап беруі. Ал кей жағдайларда, мысалы, келген импульс бұл сезімтал нейрондар арқылы келген импульс бұл жұлынның артқы жіпшелері, не болмаса артқы канатиктері, не болмаса бүйір канатиктері арқылы біздің сопақша миымызға, көпірге, ортаңғы миға, миышыққа, тіпті үлкен ми сыңғырларына дейін таралады. Және де ол таралып біздің миымызды толығымен синтезге ұшырап, соған жауап беретін болады. Яғни бұл күрделі жағдайда, яғни біз оларды толығымен қай кезде өтеміз, оны біз өткізгіштік жолдарды айтқан кезде толығымен айтатын боламыз. Енді біз
жұлынның шекараларын тоқталатын болсақ, жұлын шекаралары бұл кітаптарыңызда жазылады, ол форамен магнумға сәйкес келеді деп, яғни бізде шүйде сүйегімізде үлкен тесік бар, осыған сәйкес келеді. Не болмаса бірінші жұлын сегментінің бірінші жұлын нерві тараған жерге бізде жұлынның шекарасы сәйкес келеді деп кітаптарда жазылады. Бірақ бұның негізгі шынайы жұлынның шекарасы бұл пирамиданың қиылысында, пирамидалық жолдың қиылысында. Біз оны жұлынның және миының өткіш жолдарын айтқан кезде осыған тоқталатын боламыз. Яғни бізде миымыздан шыққан жол, яғни біздің бұлшықеттерімізге, мен қазір қолымды былай бөгемін, осы қимыл атқару үшін мен сол жақ миымнан осы жаққа импульс келді, осы жер келеді де жұлын сопақша мидан жұлынға ауысатын жерде бұлар былай қиылыс жасайды. Осы қиылысты бізде пирамидалық қиылыс деп атайды. Оны біз өткіш жолдарда қайтадан келеміз, осыған көбірек тоқталатын боламыз. Яғни бұл жұлынның шынайы шекарасы, жоғарғы шекарасы болып табылады. Ал төменгі шекарасы бұл бірінші, екінші бел омыртқалар деңгейіне сәйкес келеді. Және де бізде медицинада диагностикалық не болмаса емдік мақсатта жұлын ми сұйықтығына пункция жасалынады, не болмаса оны люмбалды пункция деп атайды. Оны біз екінші бел омыртқаның төмен деңгейінде жасайды. Себебі бізде жұлынның сұр және азаптарын зақымдап алмау қажет. Осыған байланысты бізде жұлынның шекараларын білу қажет. Одан кейін бізде жұлынның сыртында қоршап жатқан қабаттары болады. Оларды бізде жұмсақ қабат, торлы қабат және қатты қабық деп үш қабықтан тұрады. Олар жұмсақ қабат. Қабық пияматер бұл жұлынның сыртында. Мына жерде қарасаңыздар қызыл түспен көрінген, бұл бізде жұмсақ қабық пияматер. Одан кейінгісі бізде көк түспен көрінген, бұл бізде торлы қабық арахноид деп аталады. Және де оның сыртында орналасқан дураматер. Дураматер бұл бізде омыртқа сүйегінің ішімен осы арахноидты қабықтың сыртында орналасқан қатты қабық болып саналады, дураматер деп аталады. Және де бұл жерде бізде кеңістіктер ажыратылады. Ең алдымен бізде эпидуралды кеңістік. Эпидуралды дегеніміз бұл дураматер, яғни қатты қабықтың сыртында орналасқан кеңістік. Бұл жаңағыдай омыртқа сүйегі мен қатты қабықтың арасында орналасқан кеңістік бізде эпидуралды кеңістік деп аталады. Одан кейінгісі субдуральды кеңістік деген бар. Ол торлы қабық пен қатты қабықтың арасында орналасқан, яғни қатты қабықтың астында деген сөз. Қатты қабықтың астында орналасқан бұл бізде субдуральды кеңістік. Одан кейінгісі бізде арахноидальды кеңістік дейді, не болмаса торлы қабық асты кеңістігі. Бұл жерде және де жоғарғы атап өткен орталық өзек каналис централис арқылы бізде ликвор ағады, яғни жұлын ми сұйықтығы ағады. Осыған бізде пункция жасалады, осы арахноидальды кеңістікке жұлын ми сұйықтығын анықтау үшін. Ол жерде қандай да бір қабыну процестері, не болмаса қандай да бір аурулар кезінде, не болмаса қандай да бір емдік мақсатта, диагностикалық мақсатта осы бізде жұлын ми сұйықтығы жасалынады. Енді келесі бізде жұлын ядролар. Жұлын ядролар біз жоғарыда атап өттік. Жұлын ағзадан және сұр заттан құралады. Сұр зат олар бізде нейрон денелерінің жиынтығы, ағзаты ол бізде нейронның өсінділері деп атап өттік. Енді осы жұлынның сұр затында бізде ядролар орналасады. Яғни жұлын нейрон денелері бәрі бір жерге жиналып, олар ядроны құрайды. Және де бұлар атқару қызметіне байланысты бөлінеді. Енді артқы мүйізде біз негізгі 3 ядроны айтамыз, және де алдыңғы мүйізде 5 ядроны айтамыз. Алдыңғы мүйізде орналасқан 5 ядро олар жаттау өте оңай. Яғни олар қарап тұрсаңыздар, екеуі алдында, екеуі артында, біреуі ортасында орналасқан. Және де біз білеміз, центрге неғұрлым жақын жатқан ағзаларды біз медиалды ағзалар, және де шеткерек жатқанды перифериялық деп атаймыз. Енді мына жерде дәл сондай алдыңғы латеральды ядро деп аталады, нуклеус антеролатералис, және де алдыңғы медиалды ядро, нуклеус антеромедиалис, және де артқы медиалды ядро, нуклеус постеромедиалис, және де артқы латеральды ядро, бұл нуклеус постеролатералис, және де ортасында орналасқан орталық ядро, нуклеус центриус деп аталады. Одан кейінгісі бізде артқы мүйізде орналасқан, негізінен мына жерде бірнеше ядролар көрсеткен, бірақ біз 3 ядроға тоқталамыз. Олар меншікті ядро, нуклеус проприус.
одан кейінгісі орналасқан бізде нуклеус торасикус, яғни кеуделік ядро. Не болмаса оны біз Кларк штильник ядросы деп те атайды. Одан кейінгісі бізде сілікпе тәрізді затты ажыратады. Не болмаса сілікпе тәрізді аймақ. Ол мына аймақтан айтамыз біз сілікпе тәрізді субстанция желатиноза деп аталады. Енді келесі бізде жұлынның сыртынан қараған кезде қандай анатомиялық ерекшеліктері бар. Жұлын 31-33 сегменттен құралады. 31-33 сегменттен құралады. Яғни кейбір деректерде 33, кейбір деректерде 31 сегмент дейді. Негізінен 31 сегментпен анықталып жүрген, кейін құйымшақтың 3 құйымшақ не болмаса 5 құйымшақ дегенге байланысты бұларда 2 сегмент плюс-минус жүреді. Яғни 31-33 сегмент. Олардың біз 8 мойын, 12 кеуде, 5 бел, 5-8 көз, 1 немесе 3 құйымшақ нерві шығатын болады жұлыннан жалпы санаған кезде. Яғни бұлар тек мойын ғана 8, яғни бізде білеміз, мойын омыртқасы 7 мойын омыртқасынан құралады. Ал мына жерде сегмент 8, яғни бірінші мойын омыртқасының үстінен, астынан, екінші мойын омыртқаның астынан деген секілді солай шығады. Солай 8 мойын, 12 кеуде, 5 бел, 5-8 көз, 1 немесе 3 құйымшақ нерві шығады. Одан кейінгісі біз жұлынды қарап тұрған кезде жұлыннан бізде буылтықтар, яғни жуандаған жерлер көрінеді. Біз оны мойындық буылтық және бел 8 көз буылтығы деп атаймыз. Мойындық буылтық интумесценция cervicalis деп аталады. Ол бізде 6-шы, 7-ші, 8-ші мойын сегменттерінде және де бірінші кеуде мойын сегменттеріне сәйкес келеді. Ол неге бұл жер қалыңдаған себебі біздің қолымызда көптеген қимыл қозғалыстарды жасауымызға байланысты бізде сол аймақта көп нейрондар орналасқан, соған байланысты ол жер үлкен болып келеді және де оны біз жуандығы мойындық жуандық не болмаса мойындық буылтық деп атаймыз. Одан кейінгісі бізде бел 8 көз буылтығы интумесценция люмбосакралис деп аталады. Бұл да аяқтарымызда бізде көптеген қимыл қозғалыстарды жасауымызға байланысты бұл жерде жуандаған, оны біз бел 8 көз жуандығы не болмаса буылтығы деп атаймыз. Одан кейін қарасаңыздар, мына соңғы жағы бізде конусқа ұқсап келеді. Бұны біз милық конус деп атаймыз. Конус медулярис бұл бізде бірінші, екінші бел омыртқа деңгейіне сәйкес келеді. Және де бұл жұлыннан ең соңғы терминальды жіпшек фильм терминалис шығуымен бізде жұлын толығымен аяқталады. Бірінші, екінші бел омыртқа деңгейінде бізде толығымен жұлын ұзындығы аяқталады. Жалпы жұлын ұзындығы бұл ер адамдарда 45, әйел адамдарда 43 сантиметрге тең дейді. Бұл орташа есеппен әрине. Одан кейінгісі бізде ат құйрығы кауда эквина, яғни бізде терминал жіпше арқылы аяқталды, бірақ біз білеміз, яғни 8 көзден шығу керек. Ал бізде бел омыртқа деңгейінде жұлын бітіп қалды. Ал 8 көз деңгейінде бізде жұлынның нерві шығу керек. Ал осы нервтер барлығы, мысалы 8 көз бірінші, екінші, үшінші сегменттердің бәрі бұл жұлыннан төмен қарай түсіп, біраз каналис вертебралис арқылы жүріп, содан кейін барып сыртқа қарай шығады. Яғни сол жердегі орналасқан көптеген бізде нерв талшықтарын біз ат құйрығы деп атаймыз. Яғни кауда эквина деп аталады. Осымен бізде жұлынның анатомиясы бітті. Келесі бізде сопақша мидың анатомиясы.